Мемлекеттік күзет қызметінің сардарлары әлемнің үздік арнайы жасақтарының қатарында. Олар Дубайда өткен SWAT Challenge жарысында қола медальге ие болды. Айта кету керек, арнайы жасақтардың олимпиадасына баланған додаға 41 мемлекеттен 76 команда қатысқан. Арасында АҚШ, Қытай, Түркия сынды алпауыттар да бар. Еліміздің бірінші тұлғаларының қауіпсіздігін қамтамасыз ететін жасақ жігіттері бұл сайысқа алғаш рет қатысқанымен қарсылас шақ келтірмей үздіктердің қатарынан көріне білді. Ел абыройын асқақтатып көктуымызды желбіреткен жігіттер осы. Мемлекеттік күзет қызметінің сардарлары Дубайдағы жаһандық жарыста кіл мықтылардың арасынан оқ бойы оза шапты. 5 күнге жалғасқан сайыста сардар командасы 2 мәрте жүлдеге іліккен. Ал қорытынды есепте жинаған ұпайлары 3-ші орынды иеленуге мүмкіндік берді. Офицерді құтқару деген жаттығу болды. Ол жерде жаңағы 4 арнайы жаңағы шабуылшы және 1 мерген қатысты. 5 қызметкер арнайы және жолақтардан өтіп, ату деңгейлерін көрсетіп, және мерген жаралы болып, мергенді жаңағы эвакуация болды. Мергенді белгіленген орынға келу керек болды. Сол жаттығуда біз екінші орын көрсеттік. Жаһандық жарысқа 41 мемлекеттен 76 команда қатысты. Арасында АҚШ, Қытай, Түркия сынды алпауыттардың да арнайы жасақтары бар. Құрыштай шыныққан сардар жігіттері барлығын қоғадай жапырып, өз міндеттерін мінсіз орындап шықты. Дайындық аз болғанмен, нәтижеге көңіл толады дейді команда нұсқаушылары. Дубайға біз 1 ай 20 күн уақыт болды дайындыққа. Бұл енді аз емес пе? Аз уақыт. Бұл жерде айта кететініміз, және жаңа сіздерде алдын айтып кеттім ғой, біздің басшылар арнайы дайындыққа, физикалық дайындыққа өте көп көңіл бөледі. Сондықтан дайындыққа бізде аз уақыт кеткені күнделікті шынығудың арқасында, күнделікті осындай даярлықта жүргендіктен балаларға кішкене 1 ай 20 күн деген жақсы уақыт деп ойлаймын. Осы сіздер қазір тұрған залда іріктеу шараларын өткіздік, кедергілерді қойдық. Соларды қойып, балаларды жаңағы іріктедік. Сол кім қандай жақсы уақыт көрсетті, сол балаларды іріктеп алдық осы жерде. Айта кету керек, SWAT Challenge Дубай жарысында ел намысын 4 команда қорғаған болатын. Араларында сайысқа алғаш рет қатысқан сардар жігіттері үздік шықты. Ал жаһандық доданың алтыны мен күміс жүлделерін жарыс қожайындары, яғни Дубай полициясының 2 командасы өзара бөлісіп алды. Риат Шоди, 24 KZ.